Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Қымбатты менің студенттерім. Әдеттегідей видео лекциямызды бастаймыз. Бүгін сабағымыздың тақырыбын экранда көрсетілген суретке қарап табуды ұсынып отырмын. Суретке мұқият қарап шығыңыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбын табамыз. Жақсы, осы суреттерде әр қайсыңыз дәптерлеріңізді алып, дәптерге осы үш суретке екі сұрақтан қойыңыздар. Жақсы, әр қарай бүгінгі сабағымыздың тақырыбы. Сіздердің ойыңызбен тұспа-тұс келді ма, қазір бақылап көрейік. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дүниетану сабақтарында әңгіме. Жалпы біз үй тапсырмасына шолу жасайық. Күні бүгінге дейін біз оқытудың әдістері мен тәсілдеріне тоқталдық. Бақылау әдісін, әңгімелеу әдісін біз қарастырдық. Енді бүгінгі сабағымызда әңгіме әдісі. Яғни бүгін біз әңгіменің түрлеріне сипаттама береміз. Сонымен қатар әңгіменің үш түрін анықтап талдайтын боламыз. Әңгіме әдісі. Бақылау мәліметтерін әңгіме әдісі арқылы түскен материалдармен толықтыруды қажет етеді екен. Сонымен қатар әңгіме әдісі дұрыс қолдануымыз қажет екен. Және біріншіден арнайы әңгіме жасау үшін, әңгіме әдісін қолдану үшін біз жоспар жасап алуымыз қажет екен. Әңгіме әдісін пайдалану барысында негізгі сұрақтар мен жаңа сұрақтардың әңгіме жасауда әдістері мен тәсілдерін нақты көрсетуіміз қажет екен. Яғни, экранда әңгіме әдісінің анықтамасы берілген. Сонымен қатар, әңгіменің үш түрі бар екен. Дебат, коммуникативтік және зерттеушілік. Яғни, әңгіме әдісін қолдану барысында біз міндетті түрде әңгіме туындау үшін сабаққа сұрақтар қояды екеміз. Сабақтың түрлері. Яғни, сұрақтардың түрлері. Сұрақтар әдеттегідей төмен деңгейдегі және жоғары деңгейдегі болып бөлінеді. Бұл сұрақ қою техникасы, яғни өздеріңіз білетіндей түрткі болу. Бұл түрткі болу дегеніміз сұрақты қарапайым етіп қою және өткенді пысықтау болып табылады. Сонымен қатар, сұрақтар қою арқылы әңгіме әдісін жалғастыру үшін біз сынақтан өтуді қарастырамыз. Яғни сынақтан өту дегеніміз толық жауап беруге, ойын толық айтуға біз балаларды жетелейді екеміз. Сонымен қатар, қайта бағыттау қарастырылады. Қайта бағыттау сіз мысал келтіре аласыз ба деген сұрақтармен бағытталады екен. Қайта бағыттаудың анықтамасын тоқталатын болсақ, сұрақты басқа оқушыларға бағыттайды екеміз. Яғни көмектесе алатындарын бар ма деген сұрақтар қою арқылы. Яғни дүниетану сабақтарында бұл әңгіме көрсетуге болатын нәтиже болу керек екен. Яғни көрсетуге болатын нәтиже дегеніміз әңгіме айту барысында ауызша тыңдау процесі жүргізіледі. Бұл үшін бізде көрсетуге болатын нәтижені жасау үшін әдетте бізде не болады? Әрине жұмыс дәптеріміз болады. Жұмыс дәптерін бізде бос болмау керек. Бұл сабақ өнімі болмаған деп, әдетте орындалмаған деп саналады. Яғни атап айтатын болса, бұл мектепте бағалау барысындағы есептілік және тексеру үдерісімен қуатталған пікір сабақ үстіндегі тапсырма оқу сезінерлік болу керек деген ойға жетелейді екен. Көптеген зерттеулер мен жеке тәжірибе көрсетіп отырғандай, түсіну өз бетінше ғана пайда болмайды. Ол анағұрлым тиімдірек жазбаша сөзден немесе бір нәрсе жасау кезінде орын алады екен. Сонымен қатар осы әңгіме әдісін зерттеу бойынша орыс психологы Лев Выгодский былай деді. Сөйлеу мен ойлау өзара тығыз байланысты деп жазған. Сөйлеу үдерісі бізге тану үшін қолданылатын ойларымызды айту және тұжырымдамаларды дамыту білім алуымызға көмектеседі деген. Қарым-қатынас және түсіну тәжірибе барысында жақсарады екен. Әрине, тағы да толықтыра кететін болса, құр сөйлеудің өзі жеткілікті.
әңгіме дамытуды қажет ететін пәнге шоғырланған болуы керек. Яғни бұл шоғырланған және шоғырланбаған деген термин сіздерге жаңартылған білім мазмұны бойынша бұрыннан таныс. Толығырақ айтатын болса, шоғырланбаған жазу, шоғырланбаған нәтижелерге әкеліп соқтырады екен. Талқылау мен пікірталастар ақиқаты осылай анықталған екен. Сонымен қатар мадақтау, бағалау шәңгіме ақпарат береді. Тыңдау мен сөйлеу сияқты қарым-қатынас жасау өте маңызды рөл атқарады екен. Әңгіменің түрлерін Мерсер былай деп зерттейді. Ол үш түрге бөлді. Яғни әңгіме дебат, топтық, зерттеушілік. Толығырақ анықтама беретін болсақ, әңгіме дебат дегеніміз мәлімдеу және қарсы мәлімдеу. Ал топтық дегеніміз бұл қайталау, мақылдау, түсіндіру. Ал зерттеушілікке анықтама беретін болсақ, бұл сыни әрі сындарлы оқыту болып табылады екен. Әңгіме дебат бұл оқушылардың эмоцияларын білдіруге, бағалауға, сипаттама беруге және өз ұстанымдарын білуге ынталандырады екен. Оқушыларды өз көзқарастарына бағытталған, орынсыз шабуылдардан сақтанып, тайсалмай сөйлеуге ынталандырады екен. Сонымен қатар топтық әңгіме дегеніміз қауіпсіз ортаны құруға барынша ыңғайлы екен. Яғни топтық жұмыс жасауда бір бірімен ақылдасу арқылы тұжырымдай алады екен. Бұл жерде сөйлеушілер әңгіме құрастырып, өз бетінше және өзара қолдау көрсету арқылы бір-бірін сынап мінемей, ақпаратты ұсына отырып, білім мен түсініктерін бірлестіре отырып құрады екен. Мерсердің зерттеуі бойынша әңгіменің үш түрі осылай анықталған. Яғни сонымен қатар көптеген зерттеушілердің зерттеулеріне сүйенетін болсақ, әңгіменің үш түрін былай деп те зерттеген: дау-дамай, зерттеуші және коммуникативтік. Әрі қарай нақтырақ тоқталайық. Дау-дамай кезінде келіспеушіліктер көп болады екен және әркім өз шешімін қабылдайды екен. Иә, жоқ түріндегі өзара әрекеттер көп болады екен. Бәсекелестік атмосферасы өзара әрекеттестік атмосферасынан күштірек болады екен. Ал коммуникативтік кезінде басқалардың айтқанын барлығы жайбарақат қабылдайды және келіседі екен. Балалар әңгімен сыни түрде емес, біліммен бөлісу үшін пайдаланады екен. Балалар бір-бірінің идеяларын қайталайды және мұқият ойлайды, бірақ лайықты түрде бағаламайды екен. Зерттеушілік кезінде мынадай анықтамалар қарастырылған. Барлығы белсенді тыңдайды, адамдар сұрақтар қояды, адамдар тиісті ақпараттармен бөліседі, идеяларға дау айтады, даудың себептерін анықтайды, қатысу алдыңғы тәжірибеге негізделеді, барлығының қатысуы ынталандырылады. Идеялар мен пікірлерге құрметпен қарайды екен. Сенім атмосферасы пайда болады, бөлінген мақсат сезімі білінеді және топ бірлескен шешімдер үшін келісім іздейді екен. Сонымен қатар осы әңгіме әдісін қолдану барысында, яғни мұғалімдердің жіберетін қателіктеріне мұқият болыңыздар. Болашақта сіздер ұстаздық қызметті атқарған кезде мына қателіктерді естен шығармаңыздар. Бір реттен аса көп сұрақтар қойып жатамыз. Және сұрақ қою үшін өздері сұрақ қойған кезде олар мұғалім өздері бірінші жауап береді екен. Сұрақты ең ақылды және өздері жақсы көретін оқушыларға қояды екен. Тым ерте және күрделі сұрақты қояды екен. Тақырыпқа қатысы жоқ сұрақтарды қояды. Бір үлгідегі сұрақтарды жиі қояды. Сұрақтарды қорқыту түрінде қояды. Сұрақ үлгісіндегі өзгерістерді атамайды, мәнін тексеру үшін жауаптарды пайдаланбайды, оқушыларға ойлауға уақыт бермейді, жауаптардың салдарын көрсетпейді, жауаптардың жетілуін қадағаламайды. Осыны есте сақтауымыз қажет. Сонымен қатар, экранда көрсетілгендей, осы әңгіме әдісін қолдану барысында мынадай әдіс тәсілдер қолданылады. Үш қадамды сұхбат және қос шеңбер немесе кім, қашан, қайда. Бүгінгі сабағымызды осымен қорытындылай келе, сіздерге үй тапсырмасына мен тапсырмаларды бердім. Суретте жоғарыда көрсетілген сұрақтарға жауап жазып, дәптерлеріңізге толықтырасыздар.
Nazarlarınızga rahmet, sağ olunuz.